Не, о, қазір Балжан Бидаш деген әнші келетті. Орныңызды босат бересіз қой. Че? Балжан. Хорошо. Просто өткенде ана ту старт сүргенде кішкене басқаша айтып тұр. Мират. Танымай қалды. Мират. Майкл Джексон ұнатасың ба? Да. Шерді ше? Ау? Шер, шер. Былай, былай. Кім бар еді тағы? Мұрын өзгертін. Мэрлин Монро. Точно. Не дейді? Сол үшін ғой. Бәлекейсің ба сен? Ау? Бәлекейсің ба деймін. Бәлекей? Иә. Ол не? Бір әнде естігем. Бәлекей қыз Балжанай. Бәлекей қыз Балжанай, да? Иә. Честно бар, осы әнді қанша рет естіппін. Бәлекей қыз. Не ол бәлекей деген түсінбедім. Бәлез деп жүреді да, наверное. Мен білмеймін негізі. Сұрау керек. Мен натурам ондай емес вообще бәлез дейтін. Натура деді. Бәлекей дегенді қазір неге көру керек іздеп. Кеш ұйтса анасың ба? Иногда болады, иә. Бұрынғы мұрныңды ше? Ау? Жоқ нәрсе. Даже ұмыт кеттім мен. Саған бір ұсынысым бар еді. Бірақ саған ұсыныс жасап қойған ғой. Жоқ, басқа ұсыныстар болады, қабылдай аламын. Сен жұмысқа қатысты топты айттың, сосын киім тіктің, по-моему, да? Магазин, женская одежда. Магазин, да. Қазір немен айналысасың? Қазір енді андай не хочу, но ананы істеп жатырмын, мынаны істеп жатырмын деп жалпы істеп жатқан нәрселер бар. Доставка. Не үшін доставка? Сетевой маркетингке кіріп жатырмын. Да, пирамида. Енді как-то надо зарабатывать. Ну да. Потому что ошағы құмарсыңдар бәрін. Ошағы өтіп кете бересіңдер, өтіп кете бересіңдер. Просто дым істемей жүрсің де, қазір содан сұрап жатқаным. Дым істемей жүріп. Жыныңа тиетін аттар бар ма? Аттар? Иә. Yeah. Бар? Жанар мысалы. Мират. Адам Жанар, Камшат, не знаю. Айдана. Жоқ, зачем? Ну, не знаю, просто алтын құрам тарағаннан кейін топқа келу бір түрлі сияқты да мен үшін. Почему? Біз... Ну, алтын құрамда уже все, бейіктігі бар. Ладно, олар былай болса, біз кішкене былай болдық. Қазіргілер. Кішкене былай көтеріп келатыр едік. Қазіргілер. Одан кейін кішкене былай кеттік қой енді. Қазіргісінен білмеймін бар ғой. Аттарын білесің ба сол? Полоса, Наргиза, Ләззат. Вау. Вспомнилась. Күшті. Жақсы қыздар негізі олар. Барлық girls band-та болған адамдардың сұрағым келеді. Төртеуінің үшеуі күйеуге тиді да, сонда соңғы болып қалған қандай екен? Ондай жарыс болып тұра ма сендерде? Қалай соң болып қалған қалай? Ну, мысалы, төртеуінің үшеуі шығады да күйеуге. Төртіншісі қалып қалады. Төртіншісі қалып қалады. Да, қалып қалады, ары жұмыс істейді, потом ұсыныс қабылдайды. Бізде просто универде біз үш бала едік та. Сөйтіп жарысатынбыз, кім бірінші үйленеді, сол лох. Лох? Да. И үшеуіміздің біреуі үйленді, екеуіміз әлі жарысатын. Значит, сен лох емессің? Да, пока нет. Ну, түсініңіздер, в общем. Ясно. Что он имеет в виду? Әнші болмағанда не істер едің? Әнші болмағанда ма? Иә. Как куда оператор жүретін едім десе? Бізде вакансия жоқ. Мен бар ғой, қолымнан бәрі көбінесе көп нәрсе келеді ән айтудан басқа. Бірақ ешнәрсе істемейсің. Жоқ, неге керек болса істеймін. Мен мысалы болар едім, режиссер бола аламын, оператор бола аламын, фотограф бола аламын, стилист бола аламын, визажист бола аламын. Жоқ, сторис түсірген адамның әрқайсысы оператор емес, чтоб ты знала. Сен менің суреттерімді қара. Есіңде түсінесің. Или монтажист, колорист бола аламын. Видеоинженер. Кинорежиссер бол. Окей. Қалай ойлайсың, сені тауып бағдарламаға шақырған үшін археологиядан жүлде бере ма, маған бермей ма? Не үшін сен археологиядан беріп отырсың? Енді қазбалап тұрып тауып алдым ғой. Болды. Все, что ли? Да. Кішкене қойса сұрақ. Болды, бітті сұрақтарым. Көп зат білдік қой. Кеш үйт сағынады екенсің, мұрныңды ұмытыпсың. Ой. Да, да. Сол. Спасибо. Честно, мен бұрынғы түрін ұмытқам. Потом хэштегтерден тауып алдым, да?
өшіріп тастадым. Бидашка деп, потом фан парақшаларын топ алдым, бұрынғы суреттерім. Да, ну деген соң. Прикольно. Рахмет. Все. А, бидашкан шақырайын ба?